1 миллион тенге тұратын Mercedes-Benz, 200 мың тенгенің Audi. Мұндай төмен бағаларды мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаменті өткізетін аукциондарда кезіктіруге болады. Сатылым айына кемінде бір рет ұйымдастырылады екен. Саудаға көліктен бөлек нысандар, принтер, смартфондар мен тіпті киім-кешекте қойылады. Тілшіміз баяндасын. Үстіміздегі жылдың 1-ші 90-да сатылым кестесіне 4 нысан қойылыпты. Аукцион нәтижесі бойынша олардың 3-еуі саудаланып, 603 мың теңге көлемінде қаражат өндірілген. Бұдан бөлек департамент мемлекеттік меншіктің бір қатарын ең көп дегенде 3 жылға жалға береді. Кәсіпкерлердің басым бөлігі түзету мекемелеріндегі дүкендерді иеленгісі келеді екен. 2018 жылдың 1-ші сәуір жағдайына мемлекеттік мүлікті сатып алу құқығынсыз сенімгерлік басқаруға 21 шарт жасалған болатын. Ал 2017 жылы осы кезеңде бұл көрсеткіш 26 шартты құрады. Аталған көрсеткіштің төмендеуі Есіл ауданы Горный поселкесіндегі түзету мекемесінің жабылуына байланысты болды. Ал аталған түзету мекемесінің жатақханасы аукционға шығарылып сатылған. Бастапқы бағасы 13 миллион 719 мың теңге болғанымен, нысан небәрі 398 мың теңгеге сатылып кеткен. Ғимарат өте ескі, сол себепті құнын төмендетуге тура келіпті. Алғашқы аукционда өтпеген зат екіншісінде 50% жеңілдікпен саудаланады. Бұның өзінде жаңа иесі табылмаса, оның сомасын 1 теңгеге дейін төмендету мүмкіндігі қарастырылған. Әдетте бұл санатқа сатып алуға тиімсіз құрылыс нысандары жатқызылады, дейді мамандар. Жалпы сатулар Росреестр.кз сайтында өткізіледі. Қатысу үшін электронды қолтаңбамен бастапқы жарнаны енгізу қажет. Негізі департамент мемлекеттік мекемелердің ескірген мүліктерін және сот барысында тәркіленген заттар, көліктер мен нысандарды саудалайды. Примерно за 2017 год. Мәселен, 2017 жылы департамент 62 бірлік техниканы саудаға қойды. Осылайша мемлекет меншігіне тәркіленген Mercedes-Benz 450 маркалы көлігі 3 миллион 709 мың теңгеге сатылымға қойылып, аукцион басталған сәтте иесін тапты. Ал Mercedes-Benz 180C машинасының бастапқы құны 578 мың теңге болса, ол 930 мың теңгеге саудаланды. Тағы 26 623 шөлмек Балтика сырасы 662 мың теңгеге сатылды. Яғни әрбір бөтелкенің бағасы 25 теңгені құрады. Департамент айына кемінде бір рет аукцион ұйымдастырады. Сатылымға қойылатын заттар мемлекеттік заңды тұлғаларға бөлек және жеке тұлғаларға бөлек сатылады. Мәселен, соңғы санаттағылар киім-кешек, Samsung, Nokia, iPhone маркалы смартфондар, принтер, ара мен түрлі шоколадтарды да аукционнан ала алады екен. Бұған қоса мамандардағы мемлекеттік орган қызметкерлері отыратын кабинеттердің аумағына да тексеріс жүргізеді. Ол бекітілген нормаға сай болуы қажет. Мысалы, облыс орталығындағы басшылардың бөлмесі 25, ал мамандыкі 7,5 шаршы метр. Асыпауға жет. Эльмира Садуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.